21 жыл ғұмыр кешіп, өмірден ерте кеткен арқалы ақын Артығали Ыбыраев қысқа ғұмырында аз жасында қысқа жыр. Көк жүзінде жасындай ағып өткен қыршын ғұмыр қазақ поэзиясында өзіндік қолтаңбасын қалдырып, аңызға айналып берді. Адамдар сияр табытқа, ақындарға сыймайды деп жырлаған Артығали ақын кешегі кеңестік кезеңнің үстемдігіне қарсы тұрып, ұлтымыздың намысын жыртамын деп жүріп, қоғамда артық адам болып, ішқұсалықтан өмірден. Қарақан басының қамын ойлайтындар аз ба? Ал осы Артығали сияқты таланттарда ішкі субъективтік элементтің молдылығы гуманизмнің белгісі емес пе? Сондықтан да оның мұң шерінен өз мұң шеріңізді көресіз. Оның жанынан әркім өз жанын түсінеді. Оның ақын ғана емес, адам, өзінің адамгершілік жағынан бауыр екенін таниды. Бұл сөз жоқ Артығали ақынға лайық баға. Оның мұңға батқан, ойға үңілген, опық жеген лирикалары осыны дәлелдейді. Өмірдегі көрініп тұрған қайшылықтардың өз бетімен оңалмасын білген ақын жоққа сабырлық етпейді. Ояна бастаған елдің әлі жоғарылай қоймаған ой мұратын жарлауға бекінеді. Екпініне ес қордың ерке көңіл ұқпады, ерегістім, жез болдым, оны да ешкім ұқпады. Тұлпар өмір, жалына ерте жабыстым, тіршілікпен тізе қағып таныстым. Езге атылдым, жебесі боп намыстым. Артығали шығармаларының әлі де танылмаған қыр сырлары көп. Ақын өлеңдерінің түрі, тілі туралы әлі де зерттеу жұмыстары күтіп тұр. Ол жағын сөз етпес бұрын айта кетер бір нәрсе бар. Ол ақын шығармаларының бізге толық жетпеуі, немесе жамау жасқаумен жетуі. Ақын өлеңіне тән негізгі қасиетіне. Олар біріншіден адалдық, екіншіден асқақтық, үшіншіден азаматтық. Шынында да Артығалидің бүкіл шығармашылығына тән темірқазық адалдықтың, яғни ақынның әрқашан ақ жанымен ақтарылып айтатын өкпесіз де қарапайым сыршыл мінезі. Асқақтықтың әрқашанда өмір өлкесіне пайымды жүрекпен, сындарлы санамен назар аударуы. Парасаттықтың, азаматтықтың әрқашанда қоғамдық, әлеуметтік мәселелерді өлеңге алтын өзек еткендігі. Өмірді өзімен бірге етене етушілік болып табылады. Өмір заңы. Білеміз деп айтқанымен барлығын. Аз ұғамыз бұл өмірдің дәлдігін, 16-ның бір келерін білгенмен. Кім ойлапты кеп қаларын дәл бүгін. Балалықтың бал мінезі күрттініп, арамызда қалғандар бар мұрт шығып. Бала ғой деп елемесе шешелер, азамат деп сенеден жұртшылық. Азаматтың алтындай ғой ертеңі, көңіл шіркін бара жатыр өртеніп. Балалықты тастау керек әйтсе де, қалды деме ел алдында еркелік. Еркелікте жоқ ешкімнің таласы, еркелетпей тұра ма ана баласын. Азаматы бола білсең еліңнің, сәбиі боп еркелей де аласың. Қаршыға, шекімде дене шүмекте терге малшына, жол өзеннің үстінен өтті таңшыға. Қара жер шетін таба алмай талып келет, қара жер бетін көрместей болған қаршыға. Қанатын құстар қақпайда стебекерге, аңсар құштар ауды ғой басқа мекенге. Дек бір налды көк аспан тұтас бірігіп, дөңгелек дүние таусылмайдағы екенде. Таулардан өтті шыңдарын биік табалап, баулардан кетті қарағай бойды жағалап. Қара жері қалпы құлайма соған қанатын босқа сабалап. Аспанда бәлкім бір бейне болып қалады, жүрегін мүмкін жұлдызға барып соғады. Арман үшін азапқа түскен осы қыз саған да ұқсап, маған да ұқсап барады. Бас туралы. Басым бар дейсің маған шалқайып, бәлки жоқ шығар көріп байқайық. Бас киім дегенің шешілсе біразы, бос болып шығып, несіне айтайық. Баспа орынсыз аяққа ұратын, баспа көргенің бәріне бұратын. Еңіреп туған ерлердің бастары-ай, екі иық арасын ел қып тұратын. Екпіні ес қордың, ерке көңілім ықпады, ерегестім жез болдым,
оны да ешкім ұқпады. Менің даусым естілсе, қалушы едің жасырып, жасаураған дүние жаның қалай шықпады. Жол үстінде бұл даланың жолдары тарам-тарам таралған, адам ізі аңызы жүруменен жаралған. Мына жолмен қарашы, қыз жүрген ау не керек, қызыл көйлек етегін іліп қап дейбелік. Мына жермен кім екен өтіпті бір етікті, байқамады-ау өзі де гүлді басып кетіпті. Мына жолдың үстінде ағып жатқан бұлақты, тасталған қып кетіпті, шауып өткен бір атты. Шаттығы бар, мұңы бар, арман жолы осындай, көрсетеді бәрінде, көрсетеді жасырмай. Қызықсың-ау, ағайын, қызықсың-ау әйтегі, алды-артыңды абайлап жүрсең сірә қайтеді. Орамал. Ақ ниеттің әнін айтып жырларым, тыңдап бәрін мен қасында тұрғамын. Қарай-қарай мен артыма кеткенде, қара түнде ақ орамал бұлғадың. Оны ештеме жоқта шығар айтуды, ойлама сен саған қарай қайтуды. Көңілімде көк аспанның үзілмей, ақ орамал сияқтанып айтуды. Сен де шіркін, мейірім қандай көп еді, сезбесең де қандай сиқыр бөгеді. Айға айналған орамалың әлі де, саған арнап ақ сәулесін төгеді. Алтын табақ төбемде күй толғаса, өзгердім ғой, өткеніме жалғаса. Әсем өмір көрінеді ажарсыз, аналардың әлпештеуі болмаса. Күту, сіздің ауыл, біздің ауыл іргелес, қол созымда көрінетін қырбелес, екі соқпақ өрілетін өріске, екі басқа екі жаққа бірге емес. Ақ шағылға аунап өскен балалық, бүрін ашты, бір үміттен нәр алып, секем алған көңіліміз сезіпті, бірте-бірте ұғысуға жарадық. Менде өмір биік өрден қараса, сендегіден болар бәлкім аласа, бала көңіл саған қарай бұлқынса, үлкендігің сұраушы еді араша. Шыңырауымнан шықпай қалса дүрбелең, кішіліктің кесірі деп білгенем, сен тұрмысқа шыққан күні өрістен қозылақты қайыра алмай жүргенем. Айдалада алған едім жылап та, сонда сені теңегенем лаққа. Қайырым бермей кеткеніңді кешірдім, өрісіңе соқпай жүрсің бірақта. Сәуір. Сәуірде жаңбыр жауады оңай, дәуірге майса ауады маңай. Өрісі көкте көгенсіз еді, қара жер бұлтты сауады қалай. Көкжиек көйлек сөгілі бұқтың, сыбыры шықты, шөбірі оттың. Ебілде дебіл еріксіз шақта, менің де келді төгіліп өткім. Ауаның лебі ауса берген, даланың исі қауша желмен. Бозторғай жерден пыр етіп ұшса, жусанның исі жарыса ерген. Жазықта бұғып жатырын күшті, жазықсыз қинап осы бір түсті. Ашуын бассын дегенім екен, ақырғы тамшы ақырын түсті. Әр нәрсеге құлақ тұрып, әр нәрсені білсін, кейбіреулер жылап тұрып жасырады күлкісін. Бұл өмірдің тұнық сырын біліп болар қайғысы, кейбіреулер күліп тұрып жасырады қайғысын. Далам менің алдымда күн сыртымдай, егіліп келем ескіден қалған жыршыңдай, көктеме сайын тұрадау жаным көгеріп, бір гүлің үшін қиылып кетсем қыршыңдай. Шақырадал шымайып күлген жырақтар, сырымнан мұңлы сыңсиды балғын құрақтар. Сыңғырлап күліп кеудемнен сырғып барады, аспанның астымен асып аққан бұлақтар. Сағынып жүріп көргенде құмар басылған, қазақтың сен бір алақансың-ау ашылған. Таулардың шыңы тұрады тынбай жеткізіп, елес пен үнді алдағы арманға асырған. Кеудесі толқып тұратын ылғи жыр төбе, көлбеген керім көкжиек сендік мәртебе. Шығыстан кенет соққанда самал сезімге, күңіреп төккен күй болып кетті әр төбе. Осыны көріп құмар сезім бір тынбай, егіліп келем ескіден қалған жыршыңдай.
Арман жоқ менде, амандап сені апаттан, күлімдеп тұрып, қиылып кетсем қыршындай. Ана, бояған нұрлы сәулеге шапақ таңдардан, жақсылық істің анаға бәр арнауған, сиқырлы сазды осына отты өмірде, анашым болса дариға шіркін бармарман. Жамандық көріп, жауашыл жабы жандардан, жүргенде күйіп, жабырқап науып тау болған, аялап тұрып арманда сөзін айтатын, анашым болса дариға шіркін бармарман. Жақсылық көріп зия өскен жандардан, жүргенде асып үмітпен биік заңғардан, өзімен бірге қуана күліп тұратын, анашым болса дариға шіркін бармарман. Ақ тілеу айтып, арманға алыс бір беттеп, сен тонсан, ол да тонады бірге дірдектеп. Сондықтан көңілін көктемде гүлмен көмкеріп, жүреміз дайым, ананы біздер құрметтеп. Сан сұрақ келіп, мазалай берсе санасын, айыра алмас жақсы мен жаман арасын. Жүрген бір сәтте жазалмай жанын жарасын, үлкенде кіші іздейді туған анасын. Ақан серге, мен шаршаймын шегетпес зарлағанда, селіктің сарқыты қалмағанда, қойындатып құдай-ау кетерем ғой, құлагерді өлтіріп алмағанда. Мен аңсаймын, арманды назыл қайтып, сендік өмір келсе ғой қайта қайтып, боз балалық барады бізден де өтіп, бұрымы жоқ қыздарға базын айтып. Мен ойлаймын, күйімді дара толғай, қасыма қойғаннан соң қара толмай, қайтейін қонбай кеткен қара торғай. Ақын, көремін сені түсімде, орының әсте бөлек қой. Екеуміз жырлау ішінде көңілге жағдай керек қой. Қой емес көңіл күй бағам, мін берім жақын дөңесті. Ұғымына жұрттың сыймаған, екеуміз ғана емеспіз. Өмірдің өзі жетпейді, ол жаға оңай құныққан. Қызуымен күннің көктейді, дүние біздің иықта. Қамықпа досым, қамықпа. Көктеме күнін сыйлайды, адамдар сыяр табытқа, ақындар бірақ сыймайды. Бақыт та жоқ мекен тұра, кейде дамында жоқ түзейді. Өзі қой жетер бірақ қуғандарға жеткізбейді. Жымайды жекені ме, әлде жоба жеткені ме, білінбейді келгені де, білінбейді кеткені де. Секірді бір асыл өмір жүрегінде жайтындайды, жүреді ылғи жасырынып, бақыт бірде байқалмайды. Ұмытпа, сен арғымақ жүрек дейсің, шабытпен алыс кезеңді. Ұмытпа бірақ жақынға шапқан кезеңді. Сен күн санап биіктейсің, биіктеу саған сезеңді. Ұмытпа бірақ төменде жүрген кезеңді. Қазақ әдебиетінде тым қысқа ғұмыр кешсе де, артынан өлмес, өшпес туындылар қалдырып, оқырмандардың жүрегінен орын алған ақын жазушыларымыз аз емес. Бергі ғасырдан алатын болсақ, 20 жасында мерт болған Бернияз Күлеев, 22-де көз жұмған Танабай Нарбаев, 23-де қыршын кеткен Саттар Ерубаев, 30-да опат болған Төлеген Айберген, Бауыржан Үсенов ағаларымыз еске түседі. Жоғарыдағы арманда кеткен ақындардың ел ортасында 21 жасында дүниеден озған Артықали Ибраев та бар еді. Өкінішке қарай, артында аз ғана мұра қалғанымен, аманатқа адал, ел жұртын аялауға тұрарлық асқақ жырлар жазып қалдырған ақын есімін ардақтау асыл парыз екенін ұмытпауға тиіспіз. Қимай кетіп